5-6 жасар балалар мектепке дайындықты неден бастау керек? Осы сұрақтарға бүгін жауап бермекшіміз. Біріншіден сөйлеу және ойлау. Сөйлеу және ойлауда бұл мектепке бала келгенде өзінің аты жөнін білмей келеді. Мысалы үшін Сәкен қызы Айзере аты жөнін нақтылап біліп алған дұрыс. Екіншіден ата-анасының да аты жөнін жақсы біле бермейді. Әкешім, анашым деп сөйлейді көбіне. Оған өзінің әкесінің, анасының нақты атын білген дұрыс. Бұны ата-аналар үйде әдемі үйрете берсе де болады, қиын емес. Және де үшінші ең керекті жағдайымыз бұл мекен-жайын білуі. Мекен-жайы мысалы үшін Мақатаев көшесі 25-ші үй. Себебі мен үйімде тұрамын деп айта салады. Баланы осыған үйде үйретуге әлде де уақыттарымыз бар, мектепке себебі 20 шақты күніміз бар екен. Енді біз және де сюжет бойынша шағын әңгімелер құру. Түрлі сюжеттер болуы мүмкін. Мысалы үшін баладан сұраңыз, балам бізде кішкене шағын әңгіме құрастыра алады. Екі ата шай ішіп отыр, олар таудың баурайында отыр. Мен атамды жақсы көремін деген сияқты шағын әңгімелер айтуға болады екен. Мына жерде не көріп тұрмыз балалар? Мына жерде домбырамен ән айтып тұр әнші, олар таудың баурайында жүр деген сияқты шағын әңгімені құрастыруға баланы қазірден бастап бейімдеп дайындай берсеңіздер болады. Бұл дегеніміз сөйлеу және ойлау. Ең керекті дайындайтын біздің ата-аналарға кеңесіміз. Екіншіден математика және логика. Математика логикаға біз 10-ға дейін санау, кәдімгі қолымызбен сана берсек болады екен. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Кері санасақ та болады, болмаса 10-дан санап үйреніп келсе де болады. Себебі баламыз, қазір балалар өте дамыған, бірақ сонда да біз оны сәл де осы дайындық жасасақ, өте жақсы болар еді. Қарапайым шеңбер, үшбұрыш, түрлі ажырата білуге біз үйретсек болады екен. Енді үстел үсті ойындар дейді. Үстел үстіндегі, мысалы үшін кез келген заттардан кәдімгі үйдегі аспазшы ойын жасасақ болады екен. Аспазшы 3 сәбіз, 2 картоп әкелгізесіздер балаға. Сөйтіп санаймыз. 1, 2, 3 сәбіз және 2 картоп. Бала неше болды деп сұраса баласаңыздан. Бұл өзі кәдімгі санап 5-ке дейін санап бере алады. Бұл дегеніміз әшейін қарапайым да. Демек баланы қарапайым болса да үйде мектепке дайындық жасауымызға болады екен. Сиқырлы сандар дейді. Сиқырлы сандарға мысалы үшін құнтын айдап көрейікші. Сиқырлы сандарды бұл жерден шатастырып қою мүмкін. 1-ден кейін 3 сан. Демек балалар санаудың 1-ден кейін 2, 2-ден кейін 3 деген сияқты сандардың ретінде сәл де осы үйде дайындалып келсе, ол деген көптен көп көмек болады екен бізге. Енді доппен ойын дейді. Кәдімгі үйімізде мынандай допымыз бар, одан кіші доп болуы мүмкін, үлкен доп болуы мүмкін. Үйде қандай доп бар? Үйде балалар міндетті түрде доппен ойнайды ғой. Бұл жерде доппен ойынның түрлі көп. Мысалы үшін кәдімгі санасақ болады екен. Бір бала 1, енді келесі 2, болмаса қосындымен азайтуға үйретсек болады. 1 мен 2-нің қосындысы 3 деп бірден лақтырады да, екінші бала оған жауап береді. Бірден сұрақ қойып, 5 мен 3-нің азайтындысы 2. Демек ол басқа сұрақ арқылы жауап бере алады екен. Егер де 3-ші, 4-ші сыныптың оқушылары болса, олар көбейту кестесімен арғай біз қайталай берсек те болады. 2 мен 3-нің көбейтіндісі 6. Кет, балалар кәдімгі ойнап жүрген кезде бұл нелерді, сабақтарды көбейту кестесін арғай біз пысықтауға болады екен. Егер де пайдалы деп ойласаңыздар, менің мәліметім пікір жазып, лайк басып қойсаңыздар болады. Рахмет.